Еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин Қарағанды облысына жұмыс сапары кезінде нұрлы жол және нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының іске асырылу барысын тексерді. Үкімет басшысы жалпы ұзындығы 363 шақырым болатын Қарағанды-Балқаш автожолының реконструкциясымен танысты. Жөндеу жұмыстарына 1800 жұмысшы мен 900-ге жуық техника тартылған. Биыл нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында Қарағанды облысында жол құрылысы жұмыстарымен барлығы 800 шақырымнан астам жол жасалатын болады. Бұдан бөлек бірнеше өндіріс орындарын аралады. Үкімет басшысы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында болып, онда Патрион зауытының бірінші кезегін іске қосты. Бұл зауыт біздің қорғаныс қабілетімізді нығайтады деген сеніміз бар. Өйткені осында шығарылатын патрондардың номенклатурасы қазіргі күнге біздің қарулы күштерімізге, басқа әскерлер мен әскери бөлімшелерге керек оқ-дәрілер. Ал Балқаш қаласында Асқар Мамин нұрлы жер бағдарламасы аясындағы әлеуметтік тұрғын үйді салыну барысымен сондай-ақ әуежайды реконструкциялау және өңірдің туристік әлеуетін арттыру жобасымен танысты. Сонымен қатар үкімет басшысы Қазақмыс компаниясы Балқаш мыс балқыту зауытына барды. Онда өндіріс процесімен және кәсіпорынды одан әрі дамыту жоспарымен танысты.